Бүгінгі әлемнің жаңа экономикалық эволюциясы тұтынушылар қауымдастығының кезекті сабағына қош келдіңіздер. Сабақты бастамас бұрын өзімді қысқаша таныстырып өтсем, менің аты жөнім Бақтыгереева Аққаным Бейсенғалиқызы. Осы компанияда серіктестер бағдарламасы бойынша вице-президент мәртебесіндемін, және тұтынушылар қауымдастығының көшбасшылар кеңесінің мүшесімін, Атырау қаласы бойынша осы компанияның кеңсе жетекшісімін. Жұмысымды 2016-дан бастап қазіргі кезде төмбері осы компания тұрақты жұмыс жасап келемін. Енді әлемнің жаңа экономикалық эволюциясы тұтынушылар қауымшымыз, бәріңіз білесіз, Андрей Федорович Хавратов. Бұл жаңағы осы біздің қазіргі сөз болғалы отырған CryptoUnit жобасының бағдарламасының құрастырушысы, авторы десем, авторы сіздер бүгінгі күні осы CryptoUnit жобасы, бағдарламасы бір жыл болды шыққанына, өздеріңіз білесіздер, 2019 жылы 30 наурыз күні осы CryptoUnit бағдарламасы іске қосылды. Содан бері қарай тура бір жыл өтті. Қазіргі кезде осы CryptoUnit бағдарламасының бүгінгі сабақта сіздер қазіргі кездегі қандай жетістікке жеткендерін және болашақта қандай жоспарлары бар екенін, және VIP-клубтың үлескерлері болу қандай мүмкіндік беретіні туралы айтылатын болады. Қазіргі кезде компания, жаңа айтып өттім, 2014 жылдан бастап 5 жылдан астам уақыт өтті. Қазіргі кезде әлем бойынша 1,5 миллион астам серіктес бар. 170-тен астам елде бизнес жасап жатырмыз. Инвестициялық және қаржылық білім беріліп жатыр, және жаһандық бизнес мүмкіндіктеріне ие болып жатырмыз. Енді сіздер өздеріңіз білесіздер, осы бізде 4 мамыр күні 2020 жылы VIP-клуб ашылды. VIP-клубтың негізгі мақсаты, ашылу мақсаты өзі осы компанияға берілген барлық жаңағы осы компанияның тренингтеріне, барлық оқу шараларына, компанияның барлық шараларына белсене қатысатын өзінің серіктестерін ынталандыру мақсатында құрылған VIP-клуб. Бұл VIP-клубқа мүше болу қандай артықшылықтар мен қосымша мүмкіндіктерге бізге береді? Біріншіден, эксклюзивті инвестициялық ұсыныстар бірінші осы VIP-клуб мүшелері пайдалана алады. Серіктестік бағдарламасы бойынша есептерді алу мүмкіндігі, стейкингке және ішкі айырбастауға қол жеткізеді. Компанияның оқу ақпараттық өнімдеріне жеңілдіктері болады. Және адалдық бағдарламасы бойынша жоғарылатылған бонустар алуға мүмкіндік болады. Сонымен қатар VIP-клуб мүшелері компанияның жабық есеп беру кездесулеріне қатыса алады. VIP-клубқа кіру қазіргі кезде ай сайын төленетін жарна құны белгіленген. Бұл біздің мәртебемізге байланысты. Компаниядағы серіктестен бастап президентке осы слайдта көріп отқандарыңыздай төленетін жарна құнын төлеп VIP-клубқа мүше болуға болады. VIP-клубтың мүшелерінің қандай мүмкіндіктерге ие болатынын жоғарыда мен айтып өттім. Сіздер білесіздер, бізде осы оқу ақпараттық өнімін сатып алған кезде ойып деп айтамыз ғой, да? Сонда бізге CryptoUnit балы қосымша бонусқа берілді. Әрбір сатып алған ойып күні, сатып алған күнінен бастап 350 күннің ішінде оның 1% босатылады. Сөйтіп 6 ай бойына 1% босатылып отырады. Бұл бізде осы наурыз айында былтырғы алған серіктестердің 1%-дан ай сайын қазіргі кезде 4% көлемінде босатылған CryptoUnit-тері бар. Әр адам өзінің алған күнінен бастап 350 күннен кейін CryptoUnit балының 1% босатылып отырады. Ол босатылып отырған CryptoUnit-тері VIP-клуб мүшелері қазіргі кезде соларға мүмкіндік берілген стейкингке қоялады. Стейкинг дегеніміз не? Яғни сіздер мына кестеде көрініп отырғандай
1 айдан 24 айға дейін босатылған крипто юнит балдарыңызды төмендегі көрсетілген пайыздарымен стейкингке қоя аласыздар. Мысалға 1 ай қойсаңыз, сіз стейкингке қойған крипто юнит балыңыздың 1% көлемінде келесі айда крипто юнит балы түсе отырады. Егер де 24 айға қойсаңыз, онда 2,5% ай сайын түсіп отырады. Ол босатылған крипто юнит балы ретінде түседі. Сіз оны өзіңіз кері қарай ішкі стейкингке қоя аласыз, болмаса ішкі айырбастауға қоя аласыз. Бұл 4 мамырдан бастап іске қосылды стейкингке қою. Қазіргі кезде көптеген серіктестеріміз осы стейкинг тәсілін қолданып, өздерінің крипто юнит балдарын көбейтуге мүмкіндік алуда. Енді өздеріңіз білесіздер, бізде 9 наурыздан бастап ішкі айырбастау басталды. Бірақ ішкі айырбастау басталған кезде біздер өзіміз жаңадай сатып алатын кісіні өзіміз іздеп тауып, содан қана айырбастайлатын, тек қана айырбасталатын, айырбастай алатын едік. Кеше 1 маусым күні бәріңізде куә болып жатырсыздар. Компанияның ішкі айырбастау тәсілі жаңа деңгейдеге өзгеріп, жаңа деңгейде кеше ғана басталды. Оған енді кеше ғана басталғандықтан мен сіздерге қысқаша ғана түсіндіріп өтейін. Мұн жерде 5 лот көріп отырсыздар. Егер де сіздер юнитке, крипто юнит, босатылған крипто юнит балын сатып алам десеңіздер, мына 1 кесте бойынша қарайсыздар. 5 лот бар. 1 лот 20 юнит, 100 бал келеді. 5 лот заявка берсеңіз 100 юнитке 500 балл ала аласыз. 10 лот дегеніміз 200 юнит 1000 балл кру ала аласыз. 100 лот дегеніміз 2000 юнитқа 10000 балл кру сатып ала аласыз. Бұл кру босатылған балл сатып алам деген серіктестерге берілген кесте. Яғни 1 юнит 5 балл круды құрайды. Керісінше біздерде көптеген серіктестер крипто юнит балын юнитке айырбастағысы келеді. Енді оның бәрі белгілі бір кезекке қойылады. Уақыт мөлшері бәрі кабинетте, жеке кабинетке кірсеңіздер бәрі анық көрініп тұр. Бұл жерде крипто юнит балын екінші кестеде юнитке айналдыру, айырбастау көрсетілген. Бұл да 5 лотпен жүзеге асады. 1 лот 100 балл крипто юнитін айырбастау 20 юнит құрайды. 1 балл крипто юнит 0,20 юнитке тұрады. Қазіргі кезде 1 балл крипто юниттің құны 0,20 юнит. Бұл жерде де 5 лот бар. Егер де сіз 500 балл крипто юнитін алғыңыз келсе, 100 юнитке аласыз. Сол сияқты 10,000 балл крипто юнит алғыңыз келсе, 2000 юнитке ала аласыз. Осындай кешеден бастап ішкі айырбастау басталды. Бір лот, яғни бір заявка, бір лот болады. Сіз егер де крипто юнит балыңыз осы айырбастауға қою үшін осындай 5 лотты таңдап, өзіңіз кез келген көлемде крипто юнит балыңызды айырбастауға қоя аласыз. Бұл жаңағы қою ережесі бір күнге, бір тәулікке есептеледі. Бір тәуліктің ішінде сізде айырбастау болмаса, сіз қайтадан, сол уақыттан бастап қайтадан осы лоттарды таңдап қайтадан қоя аласыз. Оның бәрі жеке кабинетте көрініп тұр, қарасаңыздар. Және де қанша лотта, қанша серіктес кезекте тұрғаны, бәрі және уақыттары, минут, секунд, сағат, бәрі ашық түрде көрініп тұр. Оны өздеріңіз кабинетке кіріп қарап алуларыңызға болады. Мен сіздерді осы компанияның кешегі іске қосылған ішкі айырбастау басталуымен құттықтаймын. Тек қана баршаңызға сәттілік тілеймін. Бірақ енді қазіргі кезде 0,20 юнит құны бір крипто юниттің, алға қарай жаңалықтарды естісеңіздер, қазіргі кезде енді ішкі айырбастауға қоймай сәл күтсеңіздер, оның құны алға қарай әлі де жоғары дәрежеге дейін өседі. Енді бізде VIP-клуб ашылғаннан кейін кейбір серіктестерде маркетинг бойынша және төленіп жатқан крипто юнит
рассрочкаға алған криптоюнит балдары, криптоюнит программа берді. 4-ші мамырдан бастап, 3 ай 2020 жылдың 2-ші тамызына дейін, 3 ай көлемінде VIP-клубқа кірмеген партнерлар үшін, серіктестер үшін 3 айға жеңілдік берді. Яғни олар өздерінің VIP-клубқа кірмей, өздерінің жаңағы ой просрочкаларын төлей беру мүмкіндігіне ие. Ал жаңадан тіркелген серіктестерге сол крудың ой балдарын төлеуге және серіктестер бағдарламасы бойынша бонустар алуға мүмкіндік береді. Енді ары қарай жаңағы басқа мүмкіндіктерді, тауарларға жеңілдіктер, стейкингке қою, айырбастауға тақталарына қатысқысы келсе, арнайы курстарды және басқа да жеңілдіктерге ие болғысы келсе, онда VIP-клубқа мүше болу керек. Әр адам өзінің компаниядағы мәртебесіне байланысты. Бұл жеңілдік үш айға ғана берілген. Ары қарай өзгеріс болған кезде тағы да жаңалықтар бөлімінде хабарланады қосымша. Келесі блокчейн, бәріміз келесі біздің компания сіздерге қазір таныстырмақ болып отырған бөліміміз блокчейн. Тақырыбы қазіргі кезде 21-ші ғасырда бізде сөздігімізге тағы бір қосымша жаңа сөз блокчейн деген сөзді қосуымызға болады. Қазіргі кезде ол өмірімізге еніп жатыр. Біз жаңалықтардан, ақпарат көздерінен осы блокчейн деген сөзді көбірек кездестіріп жатырмыз. Блокчейн дегеніміз не? Ол желідегі ақпараттарды сақтайтын белгілі бір тәртіп бойынша құрылған блоктар тізбегі. Ағылшын тілінен блок және чейн тізбек деген сөзден құрылған. Қазіргі уақытта ол түрлі криптовалюталарда транзакциялар жүргізуге қолданылып жүр. Енді криптовалюта орталықтан басқарылмайтын цифрлық есептік көрсеткіштер, қарапайым тілмен айтқанда электрондық валюта. Криптовалюта дегеніміз не? Криптовалюта сандық ақша төлем құралы. Жалпы крипто сөзін грек тілінен аударғанда ол құпия жасырын деген мағынаны білдіреді. Мысалға біз WhatsApp желісі арқылы бір адамға ақпарат жіберсек, ол әріптермен кетпей, жаңағы хабарламаларыңыз қауіпсіздік үшін шифрланады. Сол сияқты сандық ақша да дәл сол сияқты. Енді ол криптовалютаның қазіргі кезде 3000-нан астам түрі бар деп жатыр. Оның ішінде ең танымалы өздеріңіз, көпшілігіңіз білесіздер, биткоин ең танымалы, ең алғаш криптовалюта және эфириум деген криптовалюта қазір өте танымал болып жатыр. Енді біздердің жаңағы қазір әлемде токеннің екі түрі бар. Біріншісі ICO-ға шығатын utility токен, екіншісі STO-ға шығатын security токен. Біздің компанияның utility токен дегеніміз, қысқаша айтқанда оның қазақша анықтамасын таба алмадым. Ол дегеніміз біздің блокчейннің ішкі ақша өлшем бірлігі, яғни ол біз оған utility токенге инвестиция тарталамыз, ол криптовалюта сияқты қызмет атқарады. Ал security токен деген ол қауіпсіздік токені болып есептеледі және құндық қағаздар ретінде жүреді. Біздің криптоюнит осы толықтай сандық құндық қағаз есебінде есептеледі біздің криптоюнит, security токен. Енді біздің өздеріңіз білесіздер, 2020 жылдың 9-шы қаңтарында біздер эфириум блокчейнына біздің криптоюнит шықты. Бірақ ол эфириум блокчейнінің транзакциясы, яғни операциялары, жылдамдықтары аз болғандықтан компания өзінің блокчейнін шығармақшы болып іске кірісті. Қазіргі кезде ол енді аз ғана уақыттан кейін әлемдік нарыққа шығуға дайын деп айтсақ болады. Біздің блокчейннің үш токені болады. Жаңа айтып отырған security токен ол біздің криптоюнит, және stablecoin токен дегеніміз ол біздің қазіргі жеке кабинетіміздегі ішкі өлшем бірлігі юнит, және utility токен деген біздің өзіміздің криптоюнит блокчейнінің ішкі токені болып есептеледі.
ол әр түрлі инвестициялар тартуға арналған ішкі ақша өлшем бірлігі. Енді утилити токен, крипто юнит, өздеріңіз білесіздер, барлығы 80 миллиард крипто юнит шықты. Қазір, ал утилити токен 8 миллиард 123 миллион 456 мың 78 дана болып шықпақшы. Оның бастапқы бағасы 0,01 долларды құрайды. Ол әр 0,5 секунд сайын 10 токен пайда болады екен жылдамдығы. Сонда 10 жылда мына утилити токеннің барлығы жүзеге асады өндіру. Осы біздің криптоюнит блокчейнінің 3 токені болады. Енді блокчейн барлық жағынан сіздер вебинарларға қатысып жатсаңыздар компанияның қазіргі кезде дайын. Аз ғана уақытта біз өзіміздің блокчейнімізге жаңағы криптоюнит балдарымыз өзіміздің блокчейнімізге шығады. Енді бір ай ма екі ай көлемінде бұйырса шығамыз деп жоспарлануда. Енді келесі компаниядағы келесі жаңалық осы 30 мамырда көрген вебинарларыңыз, көрмегендеріңіз болса осы YouTube каналында бар. Мен қазір қысқаша ғана айтып өтемін. Бұл үлкен ауқымды мәселе, тақырып, бұл жеке сабақтарда өтіледі деп ойлаймын. Әлемнің жаңа экономикалық тұтынушылар қауымдастығымен футуролог ал бірлесе отырып, Digital Doubles компаниясын және жаңа өнімдер желісін Data Mining, яғни деректер өндірісі және цифрлық сыңарларды Digital дәуірі де бизнесті өркендетудің ерекше құралы ретінде ұсынады. Яғни өткеннен біз айтып жатырмыз, VIP-клубтың мүшелеріне цифровой двойник, орысша айтқанда электронды көмекші деп жатырмыз, сол құралды енгізу құралы ретінде ұсынып жатыр. Осы компаниялармен, жоғарыда көрсетілген компаниялармен бірігіп, жасанды интеллект көмегі миллиондаған пайдаланушыларды басқаруға және әлемдегі ең үлкен әлеуметтік желіге айналуға мүмкіндік береді. Енді оны толықтай сіздер келесі сабақтарда толықтай тоқталамыз. Бұның өзі жеке тақырып, өздеріңіз көріп отырсыздар. Мен жерде бұл бір әлемдік әлеуметтік желілер көп. Facebook бар, Instagram бар, Twitter бар, тарқандай VK деп айтамыз, VIP-чат деген бар. Сол жеке-жеке әркімнің өзінің аккаунты сол жаңағы болады ғой әрбір әлеуметтік желіде. Солардың бәрінің жаңағы қоспай, солардың бәрін бір басқаруға пайдаланатын бұл жүйе. Енді ол сонда біздің жаңа компанияның өзінің осы жылдың аяғына дейін 10 миллион тұтынушы серіктес тартамыз деген жоспары бар. Сол кезде біздің криптоюниттің бағасы да өте үлкен жоғарғы дәрежеге көтеріледі деген жоспарымыз бар. Сондықтан да осы жүйе арқылы, осы цифрлық сыңарларды пайдалану арқылы біздер тұтынушыларды, серіктестерді көптеп, яғни мыңдап, жүз мыңдап өзіміздің жерімізге тарта алады екенбіз қатарымызға. Енді оны тағы да қосымша арнайы сабақтарда түсіндіреді. Бұл да біздің өте үлкен жетістігіміз. Қазіргі кезде бұл өте бизнесті өркендетуде өте үлкен жақсы және оң нәтиже беретін мен өзім құрал деп есептеймін. Енді келесі жаңа айтып қой, біздер криптоюнит бағдарламасының дамытудың екінші бөлімінің екінші кезеңіне өттік. Енді ертеңгі осы аз ғана уақыттан кейін блокчейніміз қосылса, біздер келесі кезеңіне өту мүмкіндігі болуы мүмкін. Сондықтан да қазіргі кезде осы маусым айында барынша осы қазіргі дисконтпен криптоюнит балын адамдарға алуға мүмкіндік беруіміз керек барынша. Қазіргі кезде өздеріңіз көріп отырсыздар, бізде бес оқу ақпараттық өнімі бар. Соның ішінде әртүрлі көлемде криптоюнит бонустары бар. Бұның ішінде мен сіздерге баса айтып кететінім, мына жерде бірінші тұрған ойып бастапқы білім деген 50 юнитқа 250 криптоюнит келеді екен. Ал қазір мен сіздерге жаңалықты айтқан кезде өздеріңіз салыстырмалы түрде қарайсыздар. Мынау бөліп төлеу бағалары, оны бәріңіз білесіздер. Енді промоушндар мен жаңалықтар
күні кеше 1-ші маусымнан бастап, 30-ші маусымға дейін бізде жаңа промоушн басталды. Жеке инвестор кабинетіне тіркеліп, тегін тіркелу бізде VIP-клубқа 10 юнит бөліп, мүше болсаңыз, сізге сыйға 350 крипто юнит балы беріледі. Жаңа жоғарда кестеде айтып өткенімдей, қазіргі кезде ойып бойынша 50 юнитке 250 крипто юнит балын сатып алу мүмкін болса, ал мына жерде жаңадан тіркелген адамдарға 10 юнитке 350 крипто юнит балы беріледі. Және жеке инвесторларға арналған 8 ереже оқу құралы беріледі. Сондықтан да баршаңызды осы мүмкіндікті пайдаланып, 10 юнитке 350 крипто юнит балын беру мүмкіндігін бәріміз мүмкіндігінше пайдаланып, көптеген адамдарға осы ақпаратты жеткізіп, өзіміздің қатарымызды көбейтіп, осы мүмкіндікті пайдаланып, тұтынушылар қоғамын, тұтынушылар қауымдастығын санын арттыруға атсалысайық деймін. Және соған шақырамын. Бұл ешқашан берілмеген мүмкіндік, көптен берілмеген, сондықтан да баршаңыз осы мүмкіндікті пайдаланып қалыңыздар. Және өздеріңіз білесіздер, 30-шы наурыздан бастап біліктілік үшін экспресс бонус промоушыны басталды. Ол да осы жаңадан тіркелген адамдарға керемет мүмкіндік. Тіркелген күннен бастап 10 юнитке 350 крипто юнитін алады. Және де осы экспресс промоушынға қатсам десе, 25 күннің ішінде 5 серіктес, 200 юниттен 5 серіктес тартса, ол қосымша 350 крипто юнит, 350 юнит сыйақыға ие болады. Сондықтан да осы мүмкіндікті пайдаланып, осы біліктілік экспресс бонусына жаңадан қосылған серіктестер осы мүмкіндікті толықтай пайдалана алады. Бұл жаңағы біліктілік экспресс бонус промоушындарының бәрі арнайы сабақтарда, офистар ашылды қазір, жеке-жеке барлық сұрақтарыңыз болса, ол барлығы айтылады, сабақтарда қосымша түсіндіріледі. Мен қысқаша осы бүгінгі компанияның блокчейнге шығуын және крипто юнит рискерлеріне қандай мүмкіндіктер беретіні туралы қысқаша айтып өттім. Егер де сұрақтарыңыз болса, сіздер чатқа жазуларыңызға болады. Мен барша жауап беруге тырысамын. Мен қысқаша айттым деп ойлаймын. Егер де жаңадан түсініксіз сұрақтарыңыз болса, қоюларыңызға болады. Так, қазір. Сұрақтарға мен жеке-жеке оқып жауап беруге тырысайын. Осы айырбастау операциясына өзіміз тағы сатып алатын адам іздейміз бе? Деген сұрақ бар екен. Енді біз адам іздемейміз. Біз бір тәулікке айырбастау операциясына қоямыз. Сол кезде әр адам өзінің кезегін қарап отыралады. Уақытымен, сағатымен. Бұл жерде ешкім жаңадай сіздің алдыңыздан өтіп кете алмайды. Бәріміз кезек-кезекпен. Егер де бір алушы жағы жаңағы біздің қойған лотымызға сұраныс болса, ол кезегімен өтеді. Егер де біздің осы қойған уақытымызда өтпесе, жаңа айырбастау болмаса, онда біздер қайтадан айырбастауға, қайтадан кезекке қоямыз. Тағы қандай? Дауыс нашарлау шығып тұр. Сәлематсыз ба? Лот туралы түсінік берсеңіз. Жаңа лот туралы мен айтып өттім. 5 лот болады. Сатып алатын юнитке крипто юнит балын сатып алатын адамдарға да 5 лот және крипто юнит балын юнитке айырбастау үшінде 5 лот берілген. Бір лотта 100 бал крипто юнит болады. Сіз оны 20 юнитке айырбастай аласыз. Егер де крипто юнит балын айырбастағыңыз келсе, 5 лотты сізде мысалға 500 бал босатылған крипто юнит болса, сіз 5 лотты таңдайсыз. Ол 100 юнитті құрайды. Яғни бір крипто юниттің балы қазір 0,20 юнитті құрайды. Сіз оны бір лотты 5 рет қоюыңызға да болады.
500 балды 5 рет бөліп қойыңызға болады. Өздеріңіз қарап отыруға болады. Мен бүгін кеше қойдық қой, енді бүгін соны бақылап қарасам, қай лотта тез жүріп жатыр. Бір лот жаңағы 100 балл тез шапшаңдықпен жүріп жатыр екен. Басқа мына 100 лотқа, 50 лотқа қарағанда. Сондықтан да өздеріңіз бақылап отырып жеке кабинеттен өздеріңіз қалаған лотқа шексіз қоя бере аласыздар. Барлық криптовалюталарыңызды босатқан. Лот туралы түсінікті ма, Тұрсынгүл? Крудағы 14.75, соның 12.75. Ақпота сұрақ қойып жатыр. Крипто юнит кабинетіндегі 14 юнитім бар дейді. Соның 10 юнитті VIP-клубқа осы айға қалай аударып төлей аламын. Сіз кабинетке кіріп, крипто юнит кабинетіне кіріп, кошелек бөлімі бар ғой, кошелек. Сол бөлімнен перевод свой кошелек деген раздел бар, бөлім бар. Соған ачи кабинетіне аударамын деп, өз-өзіңізге жаңағы келесі кабинетке VIP-клубқа кіруге аударуға болады. Сол ачи кабинетінен VIP-клубқа төлей аласыз төлем. Ол жерде анық көрініп тұр. Операция үшін комиссия бар ма, болса қандай көлемде? Енді бұрынғы ереже бойынша 0.25 юнит болды ғой айырбастауға. Ал қазіргі кезде мен ол нақты көрсетілмеген қанша юнит комиссия болатыны. Иә, бұрын 0.25 юнит болды. Так, қандай сұрақтарыңыз бар? Мен бір адамға үшін бал сатпақшы болып едім, әуелі ақшасын алып қойдым, ертесіне ақшасын дайын салып қойдым, балын сата алмадым, неге? Жанар, мен бір адамға 3700 бал сатпақшы болып едім, әуелі ақшасын алып қойды, ертесіне ақшасын кабинетіне қайта салып балын сата алмады. Бұл кешегі қосылған системаға байланысты ма? Оған шейін кешегі жүйе енгізгенше кез келген адам сата алды. Егер де өзі сатып алатын тұтынушыны тапқан кезде. Жанар, ол қандай, сізде қандай себеп болғанын білмеймін. Біздер осы кеше бірінші маусым ғой, 31 мамыр күні біздерде ондай ішкі айырбастау болды. Адам өзі тұтынушы тауып келгеннен кейін. Енді бір қандай да бір техникалық, ақау техникалық себеп болған болар деп ойлаймын. Вот сол техникалық ақау болған болар, кеше жаңа жүйеге өтпекші болдық қой, соған байланысты болған шығар. Сосын бір күні біз жаңа жүйеге өтіп кеттік те, сізге ол мүмкіндік айырбастау бұрынғы ереже бойынша ол мүмкін болмаған шығар. Тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Енді көріп отырсыздар, компания өте үлкен, жоғары жылдамдықпен даму үстінде, өздеріңіз көріп отырсыздар, цифрлық жаңағы сыңарларды қосу деген енді ол біздің қатарымызға өте көп мөлшерде тұтынушы тарта аламыз деген сөз, қатарымыз көбейет деген сөз. Енді компанияның жоспарын өткен вебинарларда естідіңіздер, жаңа жылға дейін, жылдың аяғына шейін 10 миллион тұтынушы тартсақ, бір криптовалютаның бағасының да қанша болатынын естідіңіздер. Сондықтан да баршамыз белсенді болайық, баршамыз осы компанияның беріп жатқан мүмкіндіктерін толық пайдаланайық. Кіруді юнитке, иә. Кіруді юнитке айырбастағанда юнит сол мезетте түседі. Өздеріңіз кабинеттеріңізге кіріп қарасаңыздар, уақыттар бәрі көрсетіліп тұр. Әрбір лотқа кіріп қараңыздар, қандай лотқа қойдыңыздар, сіз қаншасыншы кезекте тұрсыз, соны қарауға болады. Енді өзіңіздің уақытыңыз жетпей, сіз бір тәуліктен асқан уақытта болсаңыз, сізде уже кері қарай қайтарылады.
сол кезде сіз қайтадан оны кезекке тұрып қайтадан лотқа қоясыз. Өзіңіз басқа лотқа қойыңызға да болады. Өзіңіз таңдай аласыз. Так, қандай сұрақтарыңыз бар? Сұрақ жоқ болса, бәрі түсінікті деп есептейміз ғой. Қандай да бір жаңа мағлұмат ала алдыңыздар ма осы сабақтан? Кері байланыс орнатып жазсаңыздар. Иә. Босатылған юнитке босатылған юнит крипто юнитті сата аласыз, яғни біз айырбастау деп айтамыз, және сатып та ала аласыз. Дұрыс айтасыз. Юнитіңіз болса, босатылған крипто юнитті сатып ала аласыз, ал крипто юнитіңіз болса, босатылған юнитке айналдырып, ақша қылып шығарып ала аласыз. Қазір сол мүмкіндік берілуде. Ал мысалға крипто юнит босатылмаған әлі кезегі келмеген серіктестер болса, олар қазіргі кезде осы мүмкіндікті пайдаланып, босатылған крипто юнитті сатып алып, компанияның басқа мүмкіндіктеріне пайдалана алады. Екінші айға мен VIP клубқа төлеймін, сонда маған 350 штук төлеймін. Жоқ, VIP клубқа, Мерует, VIP клуб, ол мүшелік жарна төлеу, жарна құны, ол ешқандай да крипто юнит балын бермейді. Жаңағы 350 крипто юнит, ол жаңадан тіркелген. Қазір осы бірінші маусымнан бастап жаңадан серіктестер тіркейміз ғой. Солар 10 юнит төлеп VIP клубқа мүше болса, оларға кіру кабинеті ашылып, 350 крипто юнит балы беріледі. Жаңа сіздер ойып арқылы алғанда қандай болатынын көрдіңіздер ғой. Салыстырыңыздар, 50 юнитке 250 крипто юнит балы беріледі. Ал мына жерде бір айға ғана компания промоушн ұйымдастырып жатыр. Крипто юнит кабинетінде қай операцияны айтасыз? Осы операция кіру или АЧИ кабинетте ма? Тіркеу АЧИ кабинетіне тіркейміз жаңа партнерларды. 10 юнитті АЧИ кабинетінде төлейміз. Сол кезде ол жаңадан тіркелген серіктеске крипто юнит кабинеті ашылады да 350 крипто юнитті сол кабинетке тұрады. Лот жөнінде дейсіз ба? Лот, иә, крипто юнит кабинетінде. Тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Жаңа ақпараттар көп, бізде апта сайын жаңалықтар болып жатыр. Сондықтан да үнемі вебинарларға қатысып, кабинеттеріңізді қарап, жаңалықтарды оқып, енді жан-жақты осы компаниямен бірге біздер де жан-жақты өсіп, дамып, жетілуіміз керек. Компанияның өзінің девизі оқы, ізден өркенде деген ғой. Сондықтан да бәріміз осы заман ағымына ілесіп, осы компанияның беріліп жатқан мүмкіндіктерін пайдаланып, оқиық, өркендейік, өсейік, бірге дамиық, заман ағымынан ілесіп, біз енді қалмауымыз керек. Сондықтан да бұл ақпараттар біздер үшін жаңалық болып жатыр. Көпшілігіміз бірден түсініп кетуіміз оңай болып жатырған жоқ. Сондықтан да енді үйренбейтін нәрсе болмайды, адамның қолынан келмейтін нәрсе жоқ. Сондықтан да бәріміз бірге ізденіп, бәріміз бірге оқып, осы вебинарларға қатысып, офистар ашылып жатыр, офистарға барып, тікелей ақпарат алуға мүмкіндіктеріңіз бар. Бұл операциялардан рефералка болмайды. Иә, ішкі айырбастаудан рефералка бонус болмайды. Оны кезінде ойып сатып алған кезде ол бонусты біз пайдаландық. Жоқ, сәлематсыз ба, егер ол кісі тіркелген, бірақ VIP-қа кірмеген, сонда ол кісі VIP-қа кірсе 350 ол кісіге қосылама. Жоқ, олай емес, ол жаңадан тіркелген адамдарға ғана, жаңадан осы 1-ші июнь мен 30-ші июньнің аралығында тіркелген серіктестерге арналған промоушн. Гүлмира, қайталап айтам, бұрынғы тіркелген адамдарға ол промоушн жүзеге аспайды. Ақпан айында тіркелген адам болса, кіру алмаса, ол $10 төлеп, компанияның ішінен босатылған крипто юнит балдарын или
болмаса, ой арқылы криптоюнит балын алуға ғана мүмкіндік алады. Криптоюнит балын сатып алған крун стейкингке қоя алама міндетті түрде. Босатылған криптоюнитті сатып алған серіктестер стейкингке қоя алады. Енді тағы да қосымша мен бір хабарландыру дейміз бе, енді өзгерісте болуы мүмкін. Қазіргі кезде біздер жеке кабинеттен криптоюнит балын 24 айға қойып жатырмыз. Енді азғана уақытта бізде блокчейн, өзіміздің криптоюнит блокчейн шығады. Сол кезде блокчейн кабинетінде біздің өзіміздің жеке кабинетіміз болады. Сол кезде оның ішінде де біздерге осы криптоюнит балымызды босатылған стейкингке қою мүмкіндігі болады. Ол кезде біздер криптоюнит балын алмаймыз, утилити токен береді. Ай сайынғы біздің жаңағы сыйақымызға утилити токен беріледі. Енді ары қарай қалай өзгеріс болады блокчейнге шыққан кезде, ол тағы да қосымша ақпараттардан еститін боламыз. Иә, бірден қоя алады. Босатылған криптоюнит алғаннан кейін ол стейкингке міндетті түрде қоя алады. Так, қандай сұрақтарыңыз бар? Осы айда 100 криптоюнитке қанша беріледі? А, 100 юнитқа да? Сіз егер де босатылған криптоюнит алғыңыз келсе, 100 юнитқа 500 балл беріледі. 500 балл. Қазір босатылған криптоюнит алу және жаңадан тіркеген адамдарға босатылмаған ойып арқылы алуда екі жағыда тиімді. Сондықтан да екі жақты мүмкіндікті де пайдаланған дұрыс дейм. Ал егер де бұрынғы серіктестер әлі криптоюниттері босатылмаған болса, қазіргі кезде осы мүмкіндікпен олар криптоюнит босатылған балдарын ала алады. Сол ақпараттарды біз адамдарға, серіктестерімізге хабарлап жеткізуіміз керек. Босатылмаған юнит ешқандай ақша жоқ, бірақ ойыпа. Түсінбедім мына сұрағыңызға, Ақбота, қайтадан жазасыз ба? Босатылмаған юнит ешқандай ақша жоқ. Бірақ VIP-қа мүше. А, босатылмаған. А, криптоюниттері босатылмаған. Ешқандай ақша жоқ. Бірақ VIP-қа мүше. Енді босатылмаған криптоюниті болмаса, бірақ VIP-қа мүше болғысы келсе, ол VIP-клубтың басқа барлық мүмкіндіктерін, жаңа жоғарда айтып өттім, бәрін пайдалана алады. Және де ол қосымша босатылған криптоюнит сатып алып, стейкингке қойып, қосымша криптоюнит балын көбейтуге мүмкіндік алады. Иә, компаниядан ойып арқылы алса, криптоюнит балы көбірек. Оны таблицадан қарайсыздар, кестесі бар. Бірақ ол 350 күн босатылғанша 350 күн күту керек. Оны да біз серіктестерге түсіндіріп айтуымыз керек. Ал егер де мүмкіндік болса, босатылған криптоюниттерді алып, қазіргі кезде пайдалануға және босатылмаған ойыптар арқылы да криптоюнит балдарын бонусқа алуға мүмкіндік бар. Стейкингке қалай қоямыз? Бірінші VIP-клубқа мүше боласыз. Содан кейін криптоюнит кабинетіне кіресіз. Сол жерден портфельге кірсеңіз, сізде стейкинг деген сол жағында шығады бөлім. Соған өзіңіздің босатылған криптоюнитіңізді қандай мезгілге, қандай пайызға қоя аласыз, сол жерден сізге көрінеді. Рашкүл, менде. А сізде босатылған криптоюнит жоқ болса, сіз оны стейкингке қоя алмайсыз. Босатылған криптоюнит өзіңіздің босатылған кезде ғана қоя аласыз. Ол мүмкіндік болса, не болмаса, қазіргі кезде босатылған криптоюнит алып, сатып алып қоюыңызға болады стейкингке. Бәрі түсінікті ма? Сұрақтарыңыз жоқ па? Сұрақтарыңыз болса, қойыңыздар, болмаса, бәрі түсінікті деп кері байланыс жасаңыздар. Бүгінгі сабақ сіздер үшін пайдалы болды ма?
Рахмет. Әр бейсенбі және сейсенбі күндері бізде осы компанияның жаңалықтарына байланысты сабақ өтіп отырады екі тілде. Оған барлық серіктестер қатысу мүмкіндігіне ие. Алматы уақыты бойынша сағат 10:00-де сейсенбі күні қазақ тілінде, бейсенбі күні орыс тілінде өтіп отырады. Сондықтан да баршаңыз сол вебинарларға қатысып, өзіміздің білмейтін жаңа таныс емес ақпараттарды, ұғымдарды біліп, үйреніп, ізденуіміз керек. Ақбота сұрақ қояды. Өткен айда VIP-қа 10 юнит аударып, әрі бірден VIP-клубқа кірдім. Енді осы айға солай жасаймын ба? Әлде стейкингке міндетті түрде кірем ба? Ақбота, өткен айда 10 юнит төлеп VIP-клубқа кірсеңіз, сіз онда партнер болыңыз да, серіктес. Енді бұйырса, біздер осы 8-ші маусым күні адалдық бағдарламасы бойынша бонусымызды аламыз. Егер де сізді алға қарай келесі айға VIP-клубқа мүше боламын десеңіз, 10 юнитті тағы да төлейсіз. Ол ай сайын төленіп отыратын. Қазіргі кезде кіру, кірмей өз еркіміз. Енді VIP-клубтың кіргеннен кейін оның ішіндегі артықшылықтарды, мүмкіндіктерді пайдалануымыз керек. Егер де босатылған криптоюнитіңіз болмаса, босатылған криптоюнит сатып алып, стейкингке қою мүмкіндігіне ие боласыз. Және VIP-клубқа мүше болған кезде біздер мысалға 4-ші маусым, 4-ші мамыр ашылған күні кірдік. Әр адамға 30 күн уақыт беріледі. 30 күн уақыт. Сол 30 күнге бізде ақша автоматически алынады деген кнопканы бастық қой бәріміз. Сол кезде 30 күнге дейін сізде төленетін жарнаңыз клубный, клубтық жарнаңыз кабинетке тұру керек. Ол автоматты түрде алынады. Сондықтан да әр адам, әр серіктес өзі жарнасын кабинетке, ачи кабинетіне салып қойып отыру керек, ертерек. Сонда ай сайын бонус түсіп отыра ма? Егер де VIP-клубқа мүше болып отырсаңыздар, өткен сабақтарда айтып өткесін, мен оған толық тоқталған жоқпын. Адалдық бағдарламасы бойынша біз компания жалпы 2021 жылға дейін адалдық бағдарламасы бойынша барлық тартылған инвестициядан компанияға 10% барлық серіктестерге бөліп беріп келедік. Әр айдың 8 күні бізге түсіп отыр, ол ешқашан кешіккен жоқ, әртүрлі көлемде түсіп жатыр. Аз түссе ол өзіміздің істеген жұмысымызға байланысты. Ол осы серіктестердің тартылған инвестициясынан түсетін, төленетін адалдық бағдарламасы. Ал VIP-клубқа мүше болғандарға адалдық бағдарламасында аздаған жаңағы қосымша бонус бар. Ол бонус біздің VIP-клубқа төленген мүшелік жарнамыздың тағы да 10% осы VIP-клуб мүшелеріне қосымша адалдық бағдарламасы бойынша төленеді. Сондықтан да VIP-клубқа мүше болғанда адалдық бағдарламасы бойынша артық мүмкіндік алуға мүмкіндік бар. Ал VIP-клубқа мүше болмаған серіктестер бұрынғысынша 10 тартылған инвестициядан 10% өздерінің криптоюнит балдарының санына сәйкесті өздерінің адалдық бағдарламасы бойынша лояльный бонустарын алады. Түседі. Иә, VIP-та болсаңыз, әр айда VIP-тің 30 күнге дейін әр айдың өзінің клубтық жарнасын төлеп отырсаңыз, сіз ай сайын лояльный бонус алып отырасыз. VIP-клубқа 30 күнге жоғарылатын лояльныйға ие бола аламын. Енді VIP-клубқа кіргенде дейді, 31-не кіргендер де жоғарылатылған лояльныйға ие бола аламын. Енді лояльный бонус
осы веб-клубқа біз бір ай кіріп жатырмыз ғой, бір ай болып атыр уақыт. Осы кезге дейін лояльный бонус әр айдың, әр айдағы тартылған инвестицияға, яғни мамыр айы ма, мамыр айы бойынша төленді, маусым айында, наурыз айындағы тартылған инвестиция сәуір айында төленді. Енді 31-не кіргендерге осы айдың тартылған инвестициясы бойынша төленеді деп ойлаймын. Енді ол сұраққа мен толық нақты осы VIP-клуб бірінші рет болып жатырғандықтан, бірінші рет лояльный бонусты алайын деп жатқандықтан енді толық жаңағыдай анық нақты алады деп айта алмаймын, бірақ бұрынғы алып жүрген бонустарға қарағанда төлену керек деп ойлаймын. Рашгүл, сұрағыңыз қалай? Ачи алдын ала сатып алуға бола ма? Мен 4 деп тұр дейін. Ол сұрағыңызға мен түсінбедім. Нақтырақ бір жазсаңыз, қойсаңыз. Эфир сақтала ма, қай жерде? Егер де Нұрғиса запись жазса, ол чаттарға жіберіледі. Аха, запись болады, осы хабарды алған чаттан көресіз. Рашгүл, сұрағыңызды түсінбедім. Нақтыра жазсаңыз жауап берейін. Тағы сұрақ бар ма? Құрметті серіктестер. Мен сұрақ көрмей отырмын, сондықтан да сіздер барлық сұрақтарыңызға нақты жауап алдыңыздар деп ойлаймын. Баршаңызға бүгінгі вебинарға алтын уақыттарыңызды бөліп қатысқандарыңызға көп-көп рахмет айтамын. VIP қалай сатып аламын екінші рет? Рашгүл тағы сұрақ қойып отыр. Сіз VIP-ті сатып алмайсыз. Сізде бірінші рет VIP-қа мүше болған кезде сіз VIP жаңа Ачи кабинетінде VIP клуб дегенді сары төрт бұрышпен жазылған жаңа сол жақ бөлімінде бөлігінде тұр ғой VIP клубтың бөлімі. Соған басып кірсеңіз, төменге қарай түссеңіз, сізде VIP клубқа екінші рет жарнаны қай уақытта төлейтініңіз көрініп тұр. Сол уақытқа дейін сізде Ачи кабинетінде жарнаңыз тұру керек. Ал сұрақ жоқ болса, бәріңізге түсінікті болса, көп-көп рахмет. Назарларыңызды қойып тыңдағандарыңызға, уақыттарыңызды бөліп осы вебинарға қатысқандарыңызға көп-көп рахмет. Баршаңызға сәттілік тілеймін. Осы бүгін осы айда беріліп жатырған промоушнды бар мүмкіндігімізше пайдаланып, серіктестер қатарымызды көбейтейік, компанияның дамуына атсалсайық, өзіміз өсейік, өркендейік, дамиық. Баршаңызға сәттілік тілеймін, көп-көп рахмет. Келесі жүздескенше, қош сау болыңыздар.